Обманщик. Так, кіруге болмайды, доча, доча. Сәлем, достар. Біз қазір мынадан ойыншықты алып ойнаймыз. Достар, бәріне сәлем. Біз ұста ұста деген ойынға келдік, аппараттарға. Қазір Дария екеуміз де батыл болады. 10 мың теңгеге 5-5 мыңнан кім көп ойыншық алып шығады, бәрін көріп шығамыз. Олай болса, дайын болсаңдар, кеттік. Кімге болеть етесіңдер, кім жеңеді деп ойлайсыңдар? Менің ойымша, мен жеңемін. Мен ғой ал деймін. Иә, 25 ойыннан келеді әрқайсымызға. 5 мың теңге Дария ойнайды, 5 мың теңге мен ойнаймын. Сөйтіп 10 мыңға. Олай болса, кеттік. Қайсынан бастайсың, Дакось? Бізге бәрі қарап отыр. Бәрі қарап жатыр ма бізге? Қарай берсін. Қайсынан бастайсың, қай аппараттан? Так, мен Осыдан? Кәм, тоқта. Қандай ойыншықтар бар екен уже? Куроми. Куроми. Так, қанша ойын? А, давай так. Төрт ойын? Да. Аха. Дарияға төрт ойын кетті. Бастайын ба? Бірінші сен көрейік очередьпен, тоқта. Кеттік. Куромилар ма? Иә. Ай-яй-яй. Давай еще. Обманщик. Ну, Обманщик, видели? Обманщик. кет, кеттік. Дальше. Помочь тебе? Да. Один раз. Да. Бір ойын қарызым болады саған, жарайды. Давай өзің. Да, өзі. Дальше. Басқасын көр. Ой. Так, осы жерде мен енді мен төрт ойын ойнаймын, иә? Санап отырамыз, кім қанша Папа, ойнаған. маған Куроми алып бересің ба? Қазір көреміз. Мен де осыны ойнаймын анда. Менде төрт ойын болады қазір. И потом Макдональдс. Қазір Макдональдс соңында көреміз. Кеттік па? Нет. Так. Мына Куромиді аламыз бәріміз. Есть! Ал! Куроми! Это мое? Это мое пока. Менде бір ойыншық. Кет, менде тағы бір ойын бар. Китиді көрем. Тағы бір ойын бар екен менде. Так, пока 1-0. 1-0. Хотел барашек розовый. Ладно. Достар, достар, келіңдерші. Қайсысын ойнайсың енді? Дакось? Мына жақта неге жоқ? Вот именно, неге мына жақта жоқ, а? Неге мына жаққа салмаған, а? Ұрысып бер. О, давай. Красти Крабс и Патрик бар екен. Мына жерде ойыншықтар күшті екен, иә? Мхм, әдемі екен. Мынаны қара, қара. Патрик қандай әдемі. Кел, мынаны ойнайсың. Менікі. Ол сенікі, пока. О, пока менікі. Иә, и потом... 1-0. И иә. Подожди, қазір. Папа, мен басқасын алам. Төрт ойын Дарьянікі енді. Кеттік. Бастайын ба? Бастай бер. Давай, қайсысы түседі екен? Ага. Ну, ты неправильно взяла. А, Конкретно бір ойыншықты көресің, соның үстінен басасың. Сенікі никуда болып қалды. Например, давай көрейін. Қоян. Аяғынан шығып кетті. Давай, көрейік. Тағы да, еще, еще. Тоқта. Давай. Ай, аяғынан шығып кетіп жатыр, иә? Давай, еще у тебя одна игра есть. Дарья ала алмай жатыр пока. Потом маған істеп. Давай. Мен қайтадан. Енді мен очередь, мен кезек. Мен төрт ойын ойнаймын осы жерде. Негізі сен екінші ойнағаннан кейін саған шанс көп та. Чуть-чуть қалды. Әдемі екен анау. Аха, Патрик, иә? Патрик Роса күшті әдемі екен. Давай еще мынаны ойнаймыз. Давай, мынаны тағы да ойнайсың ба? Иә. Давай, енді Дарья. Так, Дарияда 12 ойын уже. Прикинь? 12-ойын ба уже? Аха. Үшінші тәртіп. Дария қоянды алмақшы. Мен мынаны сындайын деп тұрмын ғой. Екен мынада жаман ғой. Потом купим осындай. Вот. Не істесең, соны істейсің. Дарья мен Патригімді көміп тастады ғой. Қоянмен, қоянмен, қоянмен. Аха. Патрик некоторого есть. Папа, у меня есть идея. Ой, кішкене қалды. Папа, у меня есть идея. Қандай идея? Қара, мынаны алсаң, не потом кіресің, не потом шығасың да мына жаққа бастап. Вообще пустота. Бүйтіп Мы должны бақсаң. здесь забрать Патрика. О, есть идея, папа, спасибо. Давай. О, есть идея. Дарья вообще не умеет играть. Мен Патригімді аламын. Мынаны бүйтіп мына жаққа болып керек, и потом бүйтіп лақтыру керек. На, мына жаққа кірейінші, вот именно. Кіресің ба? Я. Кірейінші, пожалуйста. Давай, басып тұр. Почти! Қалып еді. Это мой еще, это мой еще. Ну, азартқа кіріп кетсең, есть? Неге менде ноль? Мама, папа, Маған папа, Патрик папа, мама, нас сколько остается? Ой, уже Охо-хо-хо. кетті. Кіруге болмайды, доча, доча. Ой, сен Нельзя. болмайды. Кетемін деп ойладым. Смотрите, это будет эпичное Папа, похищение тебя, краба. тебя. Давай. Все, твое. Давай. Давай еще раз. Чуть-чуть. Давай. Я тебе қойып беремін қазір. Давай. Чуть-чуть. Дарья ашуланып жатыр. Давай, Дарья, не сдается. Давай. Нет, нет, нет. Давай. И опа! Қалған сәтте де, иә? Аха. Неге менде ноль? Папа, сенде Просто у қанша? нас с крабом одинаковый взгляд. Папа, Хорошо? сенде қандай? Глаза у нас похожие. Ну-ка, сен көзің қайдасың? Қайсысына несің, қызым? Қайтадан аны. Так, қайтадан соны. Ну ладно. Папа, қойып бересің ба? Все, қойдың. Чуть-чуть. Давай еще. Теперь у тебя Я получится. не сдаюсь. Правильно, молодец. Давай. Ой, папа. Да, қойып беремін. А, все. Бітті. И на этом 10 мыңға ойнап тастадық. И 10 мыңға, да? Закончилось. 10 мыңға біз. Ура! На, я дарю тебе. Но победил кто? Давайте еще раз. Еще раз? Да. Ну ладно, Я давай. не сдаюсь. Я хочу, Хорошо. чтобы один-один был бы. Да, давай один-один болсын. Давай, кеттік. Папа, қойып бересің ба? Да, Рита. Давай. Дарья. Давай еще раз. Вай, вообще лақтырып жіберді ар жаққа, иә? Так, кеттік. Начинай. Начинай. Папа, маған қойып бересің ба? Қайда қоямын оны? Он так закопался, по идее. Все. О, да, еще О. один раз қойып беремін. Маған поможешь? Да. Ой, есть идея, бицеп, бицеп. Қалай? Өйтіп. Өйтіп болмайды ау. Давайте. Кеттік, ал. Папа, маған қосып бересің. Бас. Неге былай қарай құлап кетпеді, иә? Давай ішке кірем. Давай ішке кірем. Ішке кірем. Қай жерге ішке кіресіз, қызым? Мына жаққа ішке кірем. Ішке кірейін. Давайте. Камераға ішке кірейінші. Ішке кірейінші мына жаққа. А, Мына жақта камера болған, сол түсіріп тұратын. Папа. Мына жақта камера бар. Да. Неге? Чтобы ішке кірмеді всякие қыздар. Сен сияқты маленький қыздар ішіне кіріп алмашы. Прям алып ғой. Давай еще один раз. Қайсысын ойнаймыз? Давай на, я хочу на Пикачу. Последний раз. Алсақ алдық, алмасақ болды. Хорошо? Ну все. Это я! Это я? Это я? Это ты, это ты, это твое. Пикачу. Е! Я 1-1. 1-1. Уху-ху. Так. О, мінекей, достар, о, бұл өте оңай емес екен. 15 мыңға екі мынандай ойыншық аласың, Бұл который өтірік 2000 теңге автомат. тұратын ойыншықтар, иә. Ну, автоматтар сондай енді бұлар. Иә. Ашуланып тұр тәтем. 15 000 теңге. Вот. Алса болады. Иә, егер байығың келсе, осындай аппарат қою керек, иә, доча? Иә. Қара, мына 4000 теңгенің ойыншығын 15 мыңға алдық. Вот, вот камера. Зато Вот, вот. Дарья, адреналин. Я вот камера. Маған мына горилла ұнап тұр, смотри. Это что такое? Капибара. Капибара бар екен ғой. Ё-моё, тут капибара бар ғой. Подписка жасаңдар, лайк қойыңдар, комментарий жазыңдар. И всем пока. Иә, комментарий, главный подписка ұмытпаңдар. Сау болыңдар, келесі челленджда, батылда, видеода кездескенше, иә? Кел. Дыш дейміз. Дыш. Мә, ойыншықтарың құтты болсын.